Так, достар, мен үйімде перестановка жасадым. Маған вообще бір нәрсе болып, бір ай, 2 ай тұрған ұнамайды маған. Часто өзгеріп тұру керек бүкіл нәрсе. Сосын үйде мен перестановка жасай беремін. Қазір біз бірге тамақ жасаймыз. Мен йогадан келдім. Сағат қазір 10:25. Мен әлі завтрак ішпедім. Завтрак бірге жасаймыз. Негізі йогаға баратқан алдын су ішкем. Су алып кетпеппін. Шөліп кеттім ғой. Бүгін не жейтінімді білмеймін, бірақ мен кеше не істегенімді көрсетейін. Кеше мен айран істегем. Қазір дәмін көрем ба деп ойлап тұрмын, себебі білмеймін, дәмін көрген жоқпын. 1, 2, 3, 4 айран істедім. Пирог испекла. Балама деп. Айрандарды өзім істедім енді кешенде. Негізі бар ғой, дәмін кеше көрем деген. Просто холодильникте біраз тұрса, дәмі әдем болады ғой. Түрін қараңдаршы. Қимылдамайды даже. Грек йогурт дейді, ал біз бұны қазақтың айраны дейміз. Қараңдар, кусок болып алынады. Супер! Қара. Грек йогурттан кем емес, достар. Жіберім кеп тұр. Қимылдамайды. Төгілмейді. Өзім істедім. Мен негізі басында істей алмайтын. Осы Камеронға келіп үйренім ғой. Айран сатады бұл жақта да. Бірақ көбінем только неден жасайды. Сүт тұзы бар ғой. Тоза дейм ма? Сүт порошогы. Сүт порошогын жасайды, сол үшін мен ондай іше алмаймын. И сүттің порошогы, мне кажется, вообще андай не емес, пайдалы емес, пайдасы жоқ. Бірақ бұл жақта сүттер бар. Ауылдан алуға болады. Бірақ ол сүттерді кәдімгі көшеден мусордың арасында жиналған баклажкалар құйып береді. Мен сол үшін вообще ондай сүт алмаймын. Бір рет аламын деп ойладым, бірақ конечно ол сепарированный емес, прям майлы болып шығады, бірақ мен ондай жей алмаймын. Оның қайдан шыққанын, қандай тазикке салғанын, сосын қандай баклажкаға құйған ойласам, мен оны іше алмаймын. Сондықтан мен кәдімгі пакетированный сүтті айран қылып ұйытамын. Ең оңай сол. Достар, болды. Достар, завтраққа мен мындайларды қайнатайыншы. Бұл маған вареный овощи қайнатылған көкөністер өте қатты ұнайды. Особенно қызылша. Мынандай pressure пісіретін ыдыс бар ғой. Осыған пісірген дұрыс, себебі максимум бір 10 минут қайнатасың. Қалған ыдыстарға қайнатсаң, өте ұзақ қайнасың ғой негізінде. Қазір жуам, салам, сосын бітті. Бір 15 минут қайнайды. Oh my god. Қалады ғой. Пардон. Сосын бұның бетін жауып қойғаннан кейін бір 15 минут қайнаса, супер болып пісіп шығады тез-тез. Мен оған дейін кірлерімді салып, стиралкаға жуып алуым керек, сосын душқа түсем ба деп ойлап тұрмын, негізінде менше. Бүгін еще мен кездесуім бар кешке. Америкаға кететін досым кетіп жатыр, соған
пока партияны жасап отырық десең де ол қайтып келмейді. Бұл жақта негізінде достар жоқ, бәрі кетіп қалады да қайтып келмей қояды. Менің достарым көбісі сондай болды. Бір япониялық досым болды, ол да кетіп қалды. Қазір Японияда бұл жақта достар табасың, бірақ олар ұзақ тұрмайды да кетіп қалады. Себебі бұл жаққа жұмыспен, сондай бір миссиямен келген адамдар болады да. Соны кетіп қалады ғой. Сәбіз көбіне мысалға қалай десем болады? Көбіне сладкий картошка бар ғой, сол да жақсы. Бұл қайнатылған көкөністерді жеу өте пайдалы асқазанға да. Егер азғыларыңыз келіп тұрса да, сондықтан таңғы асқа да, кешкі асқа да қайнатылған. Мен өзім 2 рет тамақ ішемін ғой, негізінде таңғы ас, кешкі ас. Соған қайнатылған көкөністерді рационға қосуды кеңес беремін. Иә, өте пайдалы. Азғысы келіп жүргендер үшін де. Қазір бұл пока қайнасын. Сосын мына pressure cooking деп айтады ғой. Соның бетін жоқ қойып. Бет қойшы, қазір жабасың. Жабасың. Мынау ашылған кезде осылай бұрасын. Ал қайнап жатқан кезде, бу шығаратын. Қайнап жатқан кезде мына режимге қойып қоясың. Өзі қайнайды сонда.
4 минут. Достар, мен душымды алдым. Тамағымды істедім. Мен тамақ істеу барысын вообще оркеттің түсіруді. Қазір енді не істегенімді көрсете салайыншы. В общем, салат, алма, қызылша, помидор, жаңғақ, сосын жүгері, огурцы, соны, короче, бәрі араласқан. Не барсам бәрін араластыра салдым. Жұмыртқа сырмен, 2 жұмыртқа. Бұл мен завтракым. Және жанында шай бар. Мен сериал қарап, тамақ ішем. Мен жаңғақты Қазақстаннан алып келдім. Бізден бұл жақта жоқ, точнее бар, бірақ 200 граммы өткенде көргенімде 19 мың тұрған еді. Ол жақтан 200 граммын 19 мыңға мен жегенше жемей қалғаным жақсы. Өйткені мен Қазақстаннан келдім, сол кезде алып келдім. Алманы да, кстати, Қазақстаннан алып келдім. Жүгеріні де Қазақстаннан алып келдім. Консервированный ғой. Қазақстаннан келгеніме осымен 2 апта болады. Әлі алып келген заттарым біткен жоқ. Сол үшін шикую.